Баршаңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге бір жасағынан шығатын, осындай ажурный тесік-тесік болып шығатын, кефирден, яғни айраннан жасалынатын өте дәмді блинчиктердің рецептісімен бөлісемін. Видеоны міндетті түрде соңына дейін қарап, менің арнама тіркеліп, қоңырау шалып қойды ұмытпаңыздар. Ең алдымен бізге 350 мл айранымызға жарты шай қасық сода қосып, екеуін жақсылап араластырамыз. Екеуінде реакция жүргендіктен кішкене біздің айранымыз көпіретін болады. Оның үстінен 2 жұмыртқамызды, 3 ас қасық қант және де 2 ас қасық сұйық майымызды қосып, барлығын жақсылап араластырып аламыз. грамм ұнымызды електің көмегімен екіге бөліп саламыз, себебі барлығын бірден салып жүрсеңіздер араластыруға қиын болады. Сондықтан біріншісін 100 граммдайын салып, қасықпен немесе венчикпен вилкамен жақсылап араластырып аламыз да, қалған бөлігін салып, тағы да жақсылап араластырып аламыз. Бізге 400 мл қайнаған ыстық су қажет болады. Біз массамызға салып, бірдесіне тез-тез жақсылап араластырамыз. Себебі су ыстық болғандықтан біздің қамырымызды пісіріп жіберуі мүмкін. Арасында ешқандай іртіктері қалмайтындай еті вилкамен жақсылап араластырып алыңыздар. Не біздің массамыз осында сұйық өте әдемі болып шығу керек. Алдын ала табамызды газге қойып, қыздырып аламыз. Газдың асты қатты баяу емес, қатты шығып тұрмаған болу керек. Орташа отта тұру керек және де кішкене май құйып, осылай жағып жібереміз. Бұл тек біріншісінде ғана жағыңыздар, келесілеріне жақпасаңыздар да болады. Біздің қызып тұрған осындай газымызге бір ожау немесе жарты ожау өздеріңіздің табаларыңыздың көлеміне қарап құйып, осылай шеттерінің барлығы жақсылап қызара берген кезде арғы бетіне аударамыз. Маған көп қыз келіншектер айтып жатады, осындай менде ажурный шықпай қалады деп, себебі сіздердің табаларыңыздың асты қатты қызбаған болу керек. Әрбір массаны құйғаннан кейін, бір ожау массаны құйып пісіріп болғаннан кейін блинчиктерімізді екіншісін құяр алдында бір минутта кішкене табаны қыздырып алыңыздар, қатты асықпаңыздар. Сонда сіздердің осылайша мені құйған кезде қатты бірден тесік болып кетеді. Және де арғы бетіне аударар кезде әркімге әртүрлі ыңғайлы болады. Маған осындай пышақтың көмегімен аударған ыңғайлы, біреулер қолмен үйреніп қалған, біреулер немесе лопатаның көмегімен аударады. Дәл осы рецептпен жасап көріңіздер, өте осылай ажурный болып шығады, дәмі де өте керемет болады, жасалу жолы оңай, сіздер бір жасағаннан шығады деп сенемін. Видеом ұнаған болса, лайк басып, комментарий жазып кеттіңіздер, және де өздеріңіздің достарыңызбен интернет, WhatsApp желісінде, Instagram желісінде бөлісіп қойыңыздар. Сіздермен болған арайлым.